Ғазиз Жолдыбаев кезінде жақсы футболшы болды. Бұрынғы Торғай облысының строитель командасының сапында доп теуіп, талай жарыстарда жарқырап көрінді. 20 жылдан бері Жарқайың аудандық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде ұл-қыздарға футболдың қыры мен сырын үйретіп жүр. Шалғайдағы ауданнан шыққан футболшылар бүгінгі таңда жоғарғы лигада өнер көрсетіп жүр. Міне біз болған күнінде жасөспірім футболшылар осы жасыл жамылғылы алаңда жаттығу жасап жатты. Мен футболға 8 жасынан келдім. Осыдан бері мен көп нәрсені үйрендім. Ғазиз ағай бізге көп финттарды үйретті. Біздің командада 3 жартылай қорғаушылар бар. Олар да жақсы ойнайды. Ближе, ближе там, ближе, ближе там. Во, амортизируй сам. Адам, я же амортизируй. Мен бір тренировкада 2-3 гол тебемін. Бір сағат тренировка жасаймыз бір күнде. Суббота, воскресенье бізде тренировка бір сағаттан. Және будни күнде бізде тренировка бір кезде. Мен набиваю, сосын финты барлығы істеймін. Алға, артқа. Таңертең тұрамын, жүгіремін. Оның пайдасы көп. Ғазиз Жолдыбаевтың Сұлтан Амангелдинов, Бақыт Қазыбеков, Илья Кудерюк сияқты шәкірттері жоғарғы топта өнер көрсетуде. Қыздар арасында Дария Дүйсенбай, Айжан Есмурзина және Айжан Жамғырбай оқжетпес футбол орталығында дайындық жасап жүр. Қалымбек Мұхамеджан, Дархан Сағын, Алмас Садвақасов, арнайы көкші спорт үшін Жарқайың ауданынан.